Нигерияда маймыл шешегі вирусының таралуына байланысты қауіптің ең жоғары деңгейді жарияланды. Ауруларды бақылау орталығының ақпараты бойынша қауіпті инфекция бүгінгі дейін 39 адамнан анықталған. Осыған байланысты бүкіл билік өкілдері науқастармен байланыста болған азаматтарды шұғыл анықтау шараларын күшейтіп, дерттің кеңінен етек жаюына жол бермеу үшін күш салып жатыр. Бұдан бөлек ел азаматтарын вакциналау ісі де қолға алынған. Айта кетейік, маймыл шешегі қазір Африканың 18 мемлекетінде өршіп тұр. Ең күрделі жағдай Конго Демократиялық Республикасында. Бұл елді шамамен 16 мың адам науқас деп танылып, 500-ден астам адам көз жұмды.